Ақтөбеде мектеп директоры әйелі мен өгей қызын пышақтаған, жұртты дүр сілкіндірген оқиғаға қатысты сот отырысы басталды. Бұл жағдайға не себеп болғаны және басқа да жайттар бүгін белгілі болды. Тілшіміз тарқатады. Бұл оқиға өткен жылдың қазан айында Шалқар ауданы Аққайтым ауылында болды. Қылмыстық іс материалдарына жүгінсек, отағасы сол күні ұстаздар күнін тойлап, үйіне мас болып келген әйелі төсекті балалар бөлмесіне салғаны үшін ұрыс шығарған. Ақыры айқай шуға ұласып, жүкті келіншегіне екі жерден, ал қызына құлақ шекесіне пышақ жарақатын салған. Сендерді өлтіремін, екеуінің бастарын шауып, әкеңнің алдында апарып беремін. Денелерінді өздері алып кетіп жерлеу керек. Керек болса ішіндегі баланы кесіп алып, кіндігімен қосып қолына ұстатамын деген ауыр сөздерді айтып, сол қолынан ұстаған пышағын нағашыбайға қарай бағыттап сермеп, оң жақ кеуде тұсын кесіп, сот медициналық сараптамасы қорытындысына сәйкес жеңіл дәрежелі зиян жүзу өткір кесетін заттың, яғни пышақтың әсерінен болуы мүмкін деген дене жарақаты салған. Күдікті артынша есін жиып, өзінің анасына және інісіне хабарласып болған жайды айтқан. Мектеп директоры дереу қамауға алынды. Оған екі бірдей бап бойынша айып тағылып отыр. Бірақ күдіктінің қорғаушылары бұл ауыр жаза деп есептейді. Мен қорғауымда ғана деп, әке шешесін, інісін шақырған, оған дейін шешесінен інісі келгенге дейін оның іс-әрекет жасауына мүмкіндік болғанын, яғни бұл жерде Данабековтың әрекетінде нақты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99 бабында көрсетілген баптың құрамының жоқ екені анық көрініп тұруына байланысты мен өзгертіп бұның іс әрекетін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 115 бабында қорқыту іс әрекетімен қайта саралады. Сот қорғаушының өтінішін қанағаттандырмады. Айта кетейік, жәбірленушінің өзі сотта болған жоқ, өйткені ай күні жетіп босанғалы отыр екен. Соттың келесі отырысы 9 ақпан күні өтеді. Бақыт Рахметова, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден.